Атом энергетикасы әлемдік сұранысқа ие. Уран өндіруден дүниежүзілік державалар қатарынан орын алатын Қазақстанға жанармай өндірісін дамытып, атом электр станциясын салу міндеті маңызды. Бұл мәселе елбасы жолдауында әлденеше көрсетілген еді. Әзірге атом станциясының құрылысы үшін Алматы облысы мен Курчатов қаласы қарастырылып отыр. Қазақстанда атом станциясы салынады. Бұл тақырыптың елімізде көтеріліп келе жатқанынан біраз болды. Қарқынды қуат туралы елбасы жолдауында да айтылған болатын. Қазір түбегейлі зерттеудің нәтижесінде арнайы комиссияның талқылауы бойынша атом станциясының құрылысына қажетті қоныс болып, Алматы облысының Жамбыл ауданы мен Курчатов қаласы таңдалып отыр. Ведется работа в соответствии с поручением правительства. Қазіргі таңда үкімет тапсырмасы бойынша атом станциясы үшін техникалық жағдайлар зерттелуде. Шешім қабылдау үшін техникалық ахуалдарды шамалау да маңызды болып отыр. Қайда қандай реактор қандай қуаттылықта жұмыс істеуі тиіс. Бүгінде қарастырылып жатқан құжаттар өте ауқымды. АЭС салудың пайдасы көп. Мысалы, әлемде қазір энергия тұтыну күрт өсіп отыр. Көмірсутегі қоры азайып, барған сайын бағасы да өсуде. Осы сәтте әлем бойынша уранның 38% қамтамасыз ететін Қазақстан атом өндірісін өрістетсе, таза энергетиканың дамуына жол ашылады. Жасыл экономикаға көшу жолындағы еліміз үшін бұл баламалы қуаттың берері көп. Айталық, күн батареяларын қондыру жұмыстары тұрақты жүргізілуде. Мы уже построили 50 таких станций в стране. Біз қазір мұндай 50 станцияны орнатып үлгердік. Жақында ғана Ақтаудан 170 шақырым жерде тағы бір осындай құрылғы орнаттық. Бұл әдістің берері көп болмақ. Оның үстіне мұндай өндіріс Ресейде жоқ. Сондықтан Еуразиялық кеңістікте өз өнімдерімізді дамытамыз деген ойдамын. Қалай дегенмен де атом өнеркәсібі жер жүзінде дамып келеді. Мәселен, Ұлыбритания, Түркия, Беларусь және Сауд Арабиясы АЭС салуды жоспарлап отырғаны осыған мысал. Нұрбек Әмшес, Серік Қоңырбаев, Астана.